Мамлекеттік мүлтті башқару фондының төрағасы Болсынбек Қазақов бүгін қызматтан бошотылды. Бұл туралы үкіметтің мағлұмат қызматы білдірді. Мағлұматқа лайық тиешелі бұйрыққа премьер-министр Сапар Исақов қол қойды. Қызматтан алуының расми себебі бұйрықта көрсетілген емес. Болсынбек Қазақов бұл қызматқа биыл жыл башында дайындалған болчу. Ескерте кетсек, Болсынбек Қазақов мамлекеттік мүлтті жетектеп тұрғанда Мегаком компаниясы бір неше рет саттыққа қойылып, Елена Нагорная аттуу орусиялық жаран сатып алу ниетін білдірген. Андан көөтпөйлі екі тарапты сүйлөшүлөрү токтоп тулгандыгын Болсунбек Казаков жалпыга маалымдоо каражаттарына билдирген. Ал эми жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында өкмөт башчы Сапар Исаков мамлекет Мегаком компаниясын сатууга кызыктар болгондугуна байланыштуу эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүгө аракет кылууда деп билдирди. Мегаком боюнча сатыкты дагы улантасыңыздарбы? Нагорная боюнча сүйлөшүүлөр токтолду деп жүрөт. Урматтуу Нурбек Карыч, улантабыз. Биз Мегакомду сатышыбыз керек да.